Бәйімбет абыз би тоқтының еті су, бойдақтың еті бу, құнан қойдың еті құрыш, дөнен қойдың еті бұрыш, қыс түспей үйітілген бесті қой, көкейімді тесті қой деген екен. Жиналған көпшілік бір астың үстінде Ереке қай малдың еті тәттірек деп сұраған екен. Түйенің өркеш майына жон етін қуырғанда тәтті емес пе? Жылқының жал жаясы қазы қартасынан артық не бар? Сиырдың тоқ ішегі, ешкінің бөтекі майы тәтті ғой депті Есен Ерменбет би. Мал баққан қазақта тамыздың 14-і болмай лақты соймаған ғой. Дәмсіз болады деп. Жалпы қозыны соя берген, бірақ лақты тамыздың 14-інен кейін сойған. Содан кейін қараша айында марқа, бұзау, құлын. Содан кейін желтоқсанның басында кәрі қойды тауысқан ғой, еті дәмді болады деп. Қауыс, кәрі құртаңды тауыс деп содан айтқан. Содан кейін кәрі қойдың етінен кейін жылқының етін жеген. Содан ақпан айында түйенің етін жеген. Наурыздың 15-інен кейін ет жемеген. Сонау мамырдың 14-іне дейін. Сүт, шұбат, қымыз ішкен, асқазанды жазған ғой. 2 ай ағарған ішсе, асқазан қайтадан қалпына келеді екен. Мамырдың 14-інен кейін қайтадан қозы бағлан етін жей бастаған.